Елордалық Динара алаяқтарға алданып қалған. Дүкендерден өзінен айтын жиһаз таппаған соң әлеуметтік желі арқылы тапсырыс жасапты. Сатушы Қытайдан бір айда жеткізіп берем деп уәде береді. Алайда жеме-жемге келгенде тауар да, ақша да жоқ болып шыққан. Инстаграмнан бір жігіт тауып алдым. Осы Қытайдан жиһазды әкелуге көмектеседі екен. Өзіме ұнаған мебель 750 мыңға шықты. Сосын пікірлерін қарадым, парақшасы өте пікірлері жақсы екен. Сосын өзімде ойланбастан ақшаны аударған болатынмын. Ол маған бір айдың ішінде жеткіземіз деп уәде берді. Бірақ та жарты жыл болды. Әлі де жиһазым да жоқ, ақша да жоқ. Осыған дейін жиһаздан бөлек люстралар, кілем заказ берген болатынмын. Ешқандай да кідірмей келді, барлығы жақсы болды. Қарап отырсам, қазір ответ жоқ, парақшаны да таба алмадым. Мені барлық жерден блоктап тастаған. Әлеуметтік желіде жарнамасы жер жаратын байерлер көбейіп барады. Бірі шетелден арзан бағада тауар алуға көмектесем десе, енді бірі жабық WhatsApp чаттарын сатумен айналысады. Мұндай алаяқтарға алданғандар аз емес. 9000 теңгеге беріп едім, 40 күнде келеді деген. 4 ай болды, әлі жоқ. Қазалдан баян деген бар. Бір жылдан асты тауарыңыз кеденде тұр деп алдап жүр. Мақұл деп ақша салдым. Енді ақша жоқ. 2022 жылы мен де тапсырыс бергенмін. 2 айда әкелеміз деген, үстел, орындық, диван да жоқ. Бірақ арыз жазғам, мүмкін болып қалар деп күтіп жүрмін. Қытайдан 6 ай мен 12 ай арасында тауар әкелемін деп суреттерін сатты. Ал біз халықтан тапсырыс жинап, үстіне 5-10 мың теңге қосып, декретте отырып табыс табамыз деп басымыз бәлеге қалды. Жыл басынан бері тіркелген қылмысты құқық бұзушылықтардың 30% алаяқтық бабына қатысты. Зерттеулерге сүйенсек, Алматы, Астана, Шымкент және Қарағанды облысының тұрғындары жиі зардап шегеді. Олардың көбі орта жастағы әйелдер дейді мамандар. Ағымдағы жылы 10 айдың қорытындысы бойынша 15 мыңнан астам қылмыстық іс қозғалды. Оның ішінде осы арызды саналады. Залал келтіргені 15 миллиардтан астам. Қайтарылғаны 600 миллионнан астам. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190 бабының 2-ші тармағын 4-ші тармақшасы көзделген. Бұнда санкциясы 3 жылдан 10 жылға кейін. Бірақ сот шешімімен ол көзделеді, орнатылады, нақты қандай жаза келтіріледі. Арызданушылардың көбі үйге қажетті заттар мен киім-кешек алған. Кейбірінің заты бөлініп келсе, тағы бірінің өлшемі тапсырысқа сай емес. Тұтынушылардың құқығын қорғау ұйымына дәл осындай шағыммен аптасына 10-нан астам азамат көмек сұрап келеді екен. Бізде көп тауар, сауда жасайтын тауарлар, ол диван, шифонерлер және кухонный гарнитурлар онлайн арқылы жасайды. Сонда біздің тұтынушылар кімге ақшаны жібергені білмейді. Ол алдында сатудың алдында, таварды алудың алдында сатушының иінін білу керек, иін, аты жөнін білу керек. Әсіресе тауар сатып аларда интернет алаяқтарға алданып қалмас үшін мына ережелерді есте ұстаған абзал. Сатушының толық аты жөнін білу, төлем жасайтын кезде ресми сервисті пайдалану, реквизитті тексеру, интернет дүкеннің мекен жайын анықтау, өзге де сатып алушылардың пікірін оқу. Сондай ақ сайтта авторлық құқықтың қорғалғанына көз жеткізу. Алдағы уақытта тұтынушылар құқығын қорғау туралы жаңа заң жобасы шеңберінде интернет ресурстар сауда объектілер саналады. Тиісінше сатушыларға қойылатын барлық талап онлайн режимде жұмыс істейтін саудагерлерге де қолданылмақ.